Ассаламу алейкум, біліп жүреңбі жазылыңыздар, лайк басыңыздар, өтініш. Мигранттар деген кім? Мигранттар деген бір басқа ел, өз елінен басқа елге көшіп, немесе уақытша келген адамды мигрант дейді. Мысалы, мен Ақш Құрама Штатына мысалы жұмыс жасауға барсам уақытша, мен ұшым ояқтан мигрант болам. Я. Немесе, мысалы, Францияға мен жұмыс жасауға барсам, онда мен уже мигрант болам. Я. Тіпті тұруға, өмір бақи тұруға барсам да, мен түбі мигрант болып қалам. Ал иммигрант деген ол сонда барып тұрады. Мысалы, Канадаға барып жұмыс жасау емес, сонда барып тұрып, бір уже сол жақта обосноваться етіп, сол жақта тұрып, сол өмір бақи сонда өмір сүріп, яғни өз отанын басқа отанға ауыстыру, оны иммигрант дейді. Иммигрант деген ол уақытша, немесе тұрақты тұру, яғни өмір бақи. Я. Жұмыс жасауға қазір қазақстандықтарда мигрант болып отыр, енді білесіздер ғой, енді Кореяға барып отыр, Португалияға барып отыр, я, Европаға жұмысқа кетіп отыр. Мен тіпті Европаға да жұмысқа 2021 жылы Европаға кетіп қалғым келіп жүрді, я. Әлде бар, я, мен мигрант болғым келіп отыр, я, Европаға мен жұмыс жасағым келіп отыр, себебі Европада жақсы ақша береді. Қазақстанда мысалы сен рабочий болып 100 мың, 150 мың алсаң көп болса, ал Европада сен 900 миллион аласың. Сол сондықтан мен ал 150 мың, 100 мың қайда жетеді, сол сияқты ғой. Сондықтан мигрант деген сол, басқа елге барып жұмыс жасау, басқа елге барып уақытша жүру, я, түбі мигрант деп аталады, я. Я, мигрантты сіз білесіздер, не екенін, я. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басыңыз, айташ комментарияға да жазып кетіңіздерші. Сіздер, я, болашақта мигрант болғыңыз келе ме? Басқа елге жұмыс жасағыңыз келе ме? Я. Я, то мигрант деген енді білесіздер, уақытша басқа елге бару деген. Біздің қазақстандықтар енді білесіздер қайда? Бірінші Корея, екінші Россия, Ресей елі. Ал ана сұрақтандай болуы мүмкін, бұл елдер жақтара ма вообще сен мигрант болған? Мен ол жағын білмеймін. Әр елдің менталитеті әртүрлі. Мысалы, Европа жақсы қарайды мындайларға. Ал Кореяда білмеймін мен. Бірақ Кореяда кәдімгі пахать етесің деген енді бар ғой, енді өтірік шықпайды ғой. Кәдімгі атыски жұмыс, я, жұмыс ауыр, сондықтан сондай. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Біздің Қазақстанда да мигранттар көп, мысалы өзбектер көп, я, жұмыс жасайтын, сол уже мигрант болады, я.